міне қадірлі көрермен, біздің бағдарламамыздың арнамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге тағы да бір мәрте қайырлы таң дейміз. Жалпы қазір біздің қаламызда қайынды жандар өте көп, және ондай топтар да баршылық. Міне бүгін біздің студиямызға сондай топтың бір мүшелері келген болатын. Ендеше сіздер таныстырып өтейін. Ақтөбе қайырымды жандар тобының ерікті мүшелері Асем Жұмабаева және Ақтолқын Нұран. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Көңіл күй қалай қыздар? Керемет. Менің ойымша енді қайырымды жандардың көңіл күйі әрқашан бір көтеріңкі болу керек сияқты, күліп жүру керек. Иә, күліп жүру керек, сонда адамдар артынан ереді. Шын мәнінде егер де олай күлмеген. Олар күлмес, олар біздер күліп жүрсек, біздер позитивті көңіл сыйлаймыз. Біздің басты мақсатымыз сол көңіл сыйлау, адамдарға жақсы көңіл сыйлау, жақсы ниетімізбен келіп тұрғанымызды білдіру. Сол арқылы егер де қабағымыз ашылмай бүйтіп келсек, онда бізге ешкім қарамайды та, сенбейді та біздің шын көңілмен келіп отырғанымыз. Сонда әрдайым күліп жүру керек. Жалпы өмірде де әрдайым күліп жүру керек. Жалпы жаңа мен өзім айтып кеттім, біздің қаламызда жалпы әртүрлі бағытта жұмыс істейтін қайырымдылық топтар бар. Ал сіздің топ немен ерекшеленеді? Сіздің топтың бағыты жалпы, және сіздер қашан құрылдыңыздар? Жалпы қайырымдылық топтардың мақсаты бір, ол мүмкіндігінше мұқтаж жандарға көмектесу. Біздің топтың ерекшелігі дегенде, қалай айтсам болады енді, әр топтың өзінің ерекшелігі бар, әрине. Біздің топ, мысалы, үлкен шараларға көп көңіл бөледі. Массалық, иә? Иә, массалық. Жылына үш үлкен жобамыз бар. Жылына әр жылда істелінетін. Ол қарттар үйіне арналған кеш, жүз ата әже кеші деп аталады. Екінші ол ертегі әлемі кеші, ол балалар үйінің бүлдіршіндеріне арналып жасалатын кеш, және де мүмкіндігі шектеулі жандарға істелінетін нағыз батырлар атты кеш, ол ауқымды 200-250 адамдық той ретінде істелінеді. Ақтолқын, осы біраз уақыт бұрын қарттар үйіне барып, үлкен кісілерге, енді жалпы сол жақтағы жандарға үлкен шара өткіздіңіздер. Иә, сіздерге көмек көрсетіп, қолдау білдіретін жандар бар ма? Жалпы негізінен... Сол кештен бастайық әуелі, иә? Иә, ол кешті негізінен ең бірінші құрылып жатқандықтан бізге ешкім қолдау көрсеткен жоқ. Біз билет сату арқылы қолдау жасадық. Өзіміздің тобымызға 60 адамға билет сатылды, әркім өзінің орнына. Сосын қарттарға, мысалға, 100 қарт ата әже келеді деп есептедік та, соларға бір-бірден билет саттық. Мысалға, мен өзім сауап жинау үшін, жақсылық жасау үшін бір қартқа орнына төлеуім. Солай арқылы орнын істедік. Себебі ең алғаш ашылғандықтан ол кезде бізге ешкім сене қойған жоқ. Жалпы, жаңа сенің кірмейді деген нәрсені айтып жатырмыз. Бастау кезінде сіз естуімше қараша айында құрылдыңдар, қандай қиындықтар болды? Иә, шынымен де сенбейді, ең бастысы адамдар қазір сенбейді, бірақ ол бір жағынан дұрыс та шығар, өйткені қазіргі кезде алаяқтар да көп, адамдарды түсінуге болады, қайырымдылық топтарда әртүрлі, мысалы, бір күндік топтарда көп шығар, сондықтан да сенбеді басында енді, ол шыны керек, бірақ қазір іспен дәлде жатырмыз, шараларымыз арқылы дәлде жатырмыз, адамдар өздері тартылы жатыр қазір, көмектесейік деген адамдар. Көмектесейік деген адамдар негізі өте көп, бірақ олар қорқады да, қайсына барарымды, менің ақшам дұрыс жете ме, шын мәнінде қайырымдылыққа кете ме деп өз ішінен сұрақтарды толғандыратын шығар. Жалпы бар, бірақ қалталы азаматтар. Иә, көп бар, баршылық. Тек жеткізе білу керек, түсіндіру керек нақты. Жеткізе білу керек. Біз осы алдағы тағы да ертегілер әлеміне дайындалған кезде, осы ресторан іздегенде нақты-нақты шараларымызды бұрын өткізген көрсетіп, түсіндіріп, ол кісі өзі де баракат несібе де болады 16 сәуірде. Сол жаңағы апа өзі қайырымдылыққа қатты көңіл бөледі, бірақ ондай бір шарамен айналыспаған ғой. Тек қана қаражат бөліп қояды. Ал одан кейін біз өзіміздің тобымызбен барып түсіндіргеннен кейін өзі қолына алды. Республика көлемінде жалпы өздеріңіз секілді қандай топтармен бірігіп жұмыс жасайсыздар, жасадыңыздар? Жалпы біз қайырымды жандар деген үлкен жанұя. Қазақстанда ең алғашқы қайырымды жандар Алматы қаласында ашылған болатын. Жетекшіміз бар, үлкен Айдын Тоқсынбаева деген. Сол қыз жас бола тұрады, өте көп істерді қазіргі кезде атқарып жатыр. Бір екі жыл болып қалған шығар қайырымды жандардың жалпы құрылғанына.
ол да осылай алғашқы кешін ата әжелерге жасаған болатын, ақбаталарын алып. Қазіргі таңда өте көп үлкен қалаларда айтсақ, ол Ақтау қаласында бар, Шымкент қаласында бар қайырымды жатындар, Тараз қаласында бар, Астанада бар. Біздің Қобдада да ашылып, осы жақында қайырымды жандар тобы Түркістанда ашылып жатыр. Әлеуметтік желі арқылы жалпы көргем мен. Осы әлеуметтік желі арқылы жұмыстарыңыз қалай жүріп жатыр? Әлеуметтік желіде. Әлеуметтік желіде бізге көп көмектесті. Негізінен осы ертегілер әлемінің көп жұмысын әлеуметтік желілер арқылы шешіп жатырмыз. Мысалға, өзіміздің тобымыздың мақсатын түсіндіріп, сізде бізбен бірге сауапты іс жасасаңызшы, бізбен бірге жаңандай өзіңіз келіп тойымызға көзіңізбен атсалыссаңызшы, мысалға балдарға ойыншық алатын уақытта да солай ұсыныстар тастаймыз да. Өзіңіз келіп, балдарға ойыншықты өз қолыңызбен табыстаңызшы, бізбен бірге қуанышымызды бөлісіңізші. Бір жағынан сенімдеріне кіріп өте. Тұрсу керек. Егер қаржылай алғымыз келмейді, солай көмектескендер. Ең бастысы көңілдейсіз ғой, ол бөлінетін уақыт жандардың. Қаражат ол әрине жақсы, бірақ дегенмен ниеті. Ең бастысы ниет. Ол қанша қаражат бергені бізге маңыз емес та, бізге дейтін олардың андай үлкен бір азғантай болса да, бізге көңілі бөліп, сенім артқаны, оның өзі күшті кәдімгі. Жалпы, сіздің ерікті топта жас ерекшелік қалай? 18-ден бастап, тек 18-ге дейінгі адамдарды қабылдамаймыз. Мүмкіндігінше мектеп оқушылары. Мүмкіндігінше мектеп 18-ден жоғары кез келген ол 60-тағы адамда кіре алады. Жалпы, қазіргі сізде статистика бойынша 20-25 жастағылар көп. Айтып жатырсыздар, жақында балалар үйіне барып, ертегі әлем атты шара өткізгелі жатырсыздар. Енді қайта-қайта осында айтып жатырсыздар. Осы жөнінде өздеріңіз толығырақ айтып өтсеңіздер. Осы жолы біз балалар емес, интернатын таңдадық. Ол жақта, қалай айтсам болады, ерекше жандар оқиды бұл интернатта, жайсандағы балалар. Бірақ бала дегенмен бәрі де баланың жаманы жоқ, жақсысы жоқ, барлығы бала, сондықтан да біз балаларға ерекше бір болмаған, тіпті Ақтөбе қаласы көрмеген деп айтсам, мүмкін артық айтқан болармын, бірақ ерекше кеш жасағымыз келеді. Бүкіл барлық жағдай, мысалы біз тойға барсақ, үйлену тойына барсақ, ол қыз бен жігіттің тойы болады да, амнау сол балаларға арналған кеш. Бүкіл көңіл, барлығы тек сол балаларға ғана жасалады, барлық жағдайы, бүкіл тамағы, барлығы тек сол балалардың көңілінен шығатындай қалып жасалады. Олардың жадында қалып қалатындай кеш жасағымыз келеді. Мәңгі сақталып қалатын, олар да болашақта сондай шараларды ұйымдастыруға, міне жас балалар істеп жатыр ғой, мен де жасым жеткенде, 20-ға келгенде, мен де мүмкіндігім болса, мен де сондай кеш жасайын, өзім сияқты балаларға деген жүректерінде қалып қалған, қалып қалатындай кеш жасағымыз келеді әр халықтың. Және де бұл кештің басты мақсаты халыққа жеткізе білу. Ол біз мысалы, кәдімгі мысалы студенттеріміз, немесе үйде отырған, немесе кәдімгі жұмыскер, ондай керемет бір байлығымыз, тасып бара жатқан адамдар емес. Біз де орташа табысы бар адамдармыз, бірақ соның өзінде біздің қолымыздан келсе, ол барлығының да қолынан келеді деген үндеуімізді халыққа жеткізгіміз келеді. Жалпы біздің басты мақсатымыз сол. Және де өзімізге сауап жинау, Алла разылығын алу, және де халыққа да көрсете білу, ол сауап жинау көп қаражатты қажет етпейді. Тек ниет. Ақтолқын, Әсем, мысалы, осы бала кезден қалып тұрсады ғой. Мысалы, біреу айтады, мен әкемді көріп өстім, әкем дәрігер болды, мен де дәрігер болғым келеді дейді. Немесе, қандай да бір себеппен, мысалы, маған бір мұғалім ұнап қалды мектепте, мен де мұғалім болғым келеді. Сол секілді осындай бір іспен айналысуға, сауапты іспен, үлгілі іспен, игі іспен айналысуға не себеп болды? Енді бір себеп болады ғой. Иә, түрткі болатындай. Маған түрткі болған кісі, ол мен ата әжем. Олар күн сайын имандылыққа, мен өзім ауылда өстім, ауылдың қызы болғасын, күндегі үйдің тәрбиесін барлығын бақылап, неге оқуға кететін уақытта да иманды болыңдар, біреуге көмектесіңдер, жаныңдағы қыздарда қаражат жоқ болса бер, көмектес. Сондай немен осындай не болды, одан кейін Ақтауда қосылдым, Ақтау қайырым жандарына. Бірақ ол жақта ешқандай көмектесе алмадым. Қастарында болмағасын, сосын шығып кетіп, Айдан ханымға жазып, мені Ақтөбеде ашылса, қосыңызшы деген ниетпен болатын. Сол Ақтөбеде ашылғаннан кейін қосылдым осы топқа. Сіз?
Маған жалпы үлгі десем, қазіргі жастар маған үлгі. Өте мақтан тұтарлықтай жас буын өсіп келе жатыр деп есептеймін өзім. Себебі менің жасым 20-22-де, 23-де болғанда ондай тіпті қайырымдылық туралы ойлаған. Енді әр садақа бересің, ол енді әр адамның тәрбиесіне байланысты, әрине ол ондайдың бәрін үйде үйретеді, әрине, бірақ үлкен масштабты, үлкен көлемді істерді жастардың істеуі арқылы. Жастар істеп жатып, сен неге істемеске, егерде жастардың қолынан келсе, менің тіптен оның қолынан келсе, мен мүмкін таныстарым да көбірек шығар, әр жақтан көмектесе алатындай. Жалпы қазіргі мен үшін өте үлгілі болатындай ол жастар. Менің мысалы, біз бір танысымыз бар, бір топ бар, қайырымдылық топ. Жетекшісі 11-ші класта ғана оқиды. Бірақ қазіргі кезде атқарып жатқан жұмыстары бізден артық болмаса кем емес. Неге мақтан басқа ондай жастармен қазіргі хал? Жалпы, жаңа айтып жатырсыз, біздегі топтар, ерікті топтар өзге. Жалпы, олармен қарым-қатынас қалай? Бірігіп жұмыс жасап көру ойда бар ма? Мысалы, оларда да 100 адам, сізде 60 адам, тағы бір топта 100 адам. Қаншама масштабты көлемді бір проект жасауға болады мысалы, иә? Болады, иә. Болады, істеп жатырмыз. Алдында істеген де болатынбыз. Ата жерлерді концертке апарған болатынбыз. Бір топ концертті ұйымдастырса, қалған қайырымдылық топтар сол концертке қарттар үйіндегі ата жерлерді жинап апарған болатын. Және де жалпы ойларымыз бар, үлкен ас беру ойымызда бар. Жоспарларыңызды айтып өтсеңіз. Жоқ, бұлаш, алдында біз ең бірінші сол қарттар үйіндегі ата жерлерді неге концертке апарып, соларға көңіл бөлген болатынбыз. Оның мақсаты 14-ші наурыз амал мерекесін жаңғырту. Бізде батыс жақта енді ұмытылып бара жатыр ғой. Ақтөбе қаласы орыстанып бара жатқандықтан ата жерлерімізбен көрісіп, сол жүректен жүрекке ұйымдастырған. Жоқ, бар ғой, просто біз көп байқамаймыз да. Елемей қаламыз. Ал ата жерлерімізге барып, қазақша киініп, нақыштағы оларды да қазақша киіммен алып шығып, концертке апарып, концертте барлығы көрісіп, төс қағыстырып, кәдімгі наурыз көже ішіп, бауырсақпен қарсы алғанда олардың көңілдері басқаша болды қарттар үйіндегі. Олардың дейтін алғысы дейтін кәдімгідей шексіз көздерінен көрініп тұратын шығар. Оларды естіген сайын жылаған келіп тұрады. Неге осындай адамдарды қалай тастап кетеді екен деп. Одан кейін 23-ші наурыз күні көшеде нені тойлаған болатынбыз наурызды. Барлығымыз барлық топтан қанша ерікті шығалады, сонша ерікті шығып, өздері қазақша нақышта киініп, наурыз қолымызға бауырсақ пісіріп, салафандармен алып, сол адамдарға таратқан болатынбыз, көрісіп, жаңа төс қағыстырып ер азаматтар. Ну, көшедегі адамдар кәдімгі таң қалысып жатты, мегаға да бардық, керемет болды. Сіздер біреуге үлгі болатындай жандарсыздар, сіздерге алғыс білдіреміз. Осындай тек көңілдеріңізден қалмасын, жұмысты жалғастыра беріңіздер. Менің ойымша, Азамат, бұл біздің соңғы кездесу емес. Сіздермен бірге жұмыс жасайық. Тек жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Рахмет. Міне, қадірлі көрермен, бүгінгі біздің студиямызда болған Ақтөбе қайырымды жандар тобының ерікті мүшелері сіздермен бірге болған. Әрине, біз әрмен қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Бізден бірге болыңыздар. Бізде жарнама, содан соң қайта жүздесетін боламыз.